еліміздің қорғаныс қабілетін күшейтуге ауқымды қаржы бөлінеді. Сондықтан да ұлттық қауіпсіздік жоғары деңгейде болуы тиіс. Бұл туралы бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қорғаныс министрлігінде өткізген стратегиялық кеңес барысында мәлімдеді. Бүгінде Қазақстанның әскерилеріне барлық жағдай жасалып отыр. Дамыған елдердің өзі әскерилер қатарын қысқартып жатқанда, біз керісінше қорғаныс саласының әлеуетін арттыруға бар күш-жігерімізді салудамыз, деп атап өтті Нұрсұлтан Назарбаев. Оған соңғы бірнеше жылда алынған заманауи техникаларымыздың өзі айғақ бола алады. Қорғанысқа бөлініп жатқан қаражат қомақты, соңғы жылдары тіптен 1 триллион теңгеге жуықтап отыр. Алайда соңғы кездер аталмыш сала төңірегінде сыбайлас жемқорлық мәселелері жиілеп кеткен. Елбасы мұндай келеңсіздікті түбегейлі жою қажеттігін тапсырды. У меня, как у главы государства, верховного главнокомандующего, мені елбасы және жоғарғы бас қолбасшы ретінде қорғаныс ведомствасы төңірегіндегі сыбайлас жемқорлық факторлар алаңдатады. Қазақстандық қоғам бұдан ұлттық қауіпсіздікке қауіп төніп тұрғанын көреді. Әскери құрылымдарда мұндай жағдай үзілді-кесілді болмауы тиіс. Генералдардың өздерінің осы істерге қатысы бар болып жатқанда не айтуға болады? Әрине, кінәлілердің барлығы тиісті жазаларын алады. Бөлінген қаржы дұрыс бағытта жұмсалуы қажет. Министр мен оның орынбасарына еш ескерту жоқ. Десе де мұндай келеңсіз жайттар қайталанбау үшін қажетті шараларды қолдану керек. Барысында президент армиямыздың әскери техникалық жарақтандырылуын және отандық әскери өнеркәсіптік кәсіпорындарымыздың жұмысын нығайтуды жалғастыра беретіндігін жеткізді. Алайда ұйымдастыру штаттық іс-шаралардың санын қысқарту керек, олар мемлекет қаржысын босқа шығындап отыр, деді мемлекет басшысы. Елбасы кеңесті қорытындылай келе, еліміздің әскері еш мемлекеттен кем түспей, керісінше оқ бойы озық жүру керектігін айтты. Сарбаздарымыздың мығым, шекарамыздың бекем болуы жолында елбасы тиісті сала басшыларына бірқатар нақты тапсырмалар жүктеп, жаңа міндеттер қойды. Господин Верховный Главнокомандующий. Құрметті бас қолбасшы, сіздің ерекше қолдауыңыздың арқасында Қазақстанның қарулы күштері ТМД және Шығыс Еуропа аймағындағы мықтылардың қатарында. Әскер елдің тұрақтылығы болса, ондағы жауынгерлер тәуелсіз елдің қорғаны. Әскерлер қашанда сізге қарап бой түзейді. Сіздің және халықтың сенімі әскерилерге ерекше жауапкершілік артады. Мұны олар жақсы сезінеді. Және қашанда егемен елдің ертеңі үшін аянбай еңбек етуге дайын.